Шымкент әуежайынан мыңнан астам жолаушы ұшалмай отыр. Эйр Астана және Флай Арстан ұшақтарына билет алғандар бірнеше күннен бері діттеген жерлеріне жет алмай әлек. Әуе компаниясы мұны ауа райының қолайсыздығымен байланыстырып отыр. Бір қызығы, Эйр Астана мен Флай Арстаннан басқа компаниялардың ұшақтары әуеге кедергісіз ақ көтерілген. Ал жолаушыларға ешқандай жағдай жасалмаған. Жатын орын былай тұрсын, тамақтың өзін шу шығарып әрең алдырған. Енді барлығын айтамын, бұл әуе компаниясының билетін сатып алмауға. Неге өзге әуе компания ұшақтары ұшады, ал дәл осылардың әуе борттары ұшалмай қалады. Сондай қызметкерлерде дөрекі, қонақ үймен тамақты да ұйымдастырып бере алмады. Ал ауа райына байланысты ұшақ ұшпаса, кінәлі біз емеспіз деген компания өкілдері енді барлығын ретке келтірмекші. Алайда тиісті жағдайды әуежай қызметкерлері жасауы қажет деді. Тіпті арнайы заңнамада көрсетілгенін айтты. 5-ші және 7-ші желтоқсан аралығында қолайсыз ауа райына байланысты Шымкенттен 24 рейс ұшалмай қалды. Яғни 1500-ден астам жолаушы діттеген жерлеріне жете алмай отыр. Барлық жолаушыларға жағдай жасаймыз, десе де ол біздің қызметімізге кірмесе де. Ал ауа райы дұрысталса, біз барлығын бірден туралауға тырысамыз.